Ұлттық қор жақында тағы 1 триллион теңгеге кемуі мүмкін. Осынша қаражатқа үкімет елдің 2021-2025 жылдарға арналған әлеуметтік экономикалық жағдайын жақсартпақ. Әсіресе шенеуніктер жұмыссыздық жайы шешіліп, макроэкономикалық тұрақтылық сақталады деп сенеді. Ұлттық экономика министрлігі тіпті сценарийді дайындап қойған, бірақ коронавирустық дағдарыстың кесірінен ұлттық қорға қол салған үкіметтің бұл ісі ұлттық банкке ұнап отырған жоқ. Жалпы алдағы 3 жылда ұлттық қордан бөлінетін қаржы қайда жұмсалады? Министрлер кабинетінің бүгінгі есебін тілшіміз Гүлбағда Қайратқызы тыңдап қайтты. Алдағы жылдарда ақшаның құнсыздануы, тауарлар, жұмыстар мен қызметтердің қымбаттауы әлі де байқалуы мүмкін. Ұлттық банк төрағасы инфляция деңгейі 4-6% дәлізінде болады деп болжайды. Сол себепті республикалық бюджет жобасы қайта қаралып жатыр. Осы құжаттағы ұлттық қордан бөлінетін трансферт көлемінің едәуір артқаны еліміздің бас банкиріне ұнамай қалды. Ұлттық банк ұлттық қордағы теңгені текке шашпай үнемдеу керек деп дабыл қағуда. Жыл соңында ұлттық қорда 27 триллион 3 миллиард теңге қалады деген болжам бар. Ал келесі жылы 7 миллиард теңгеге азаяды. Ерболат Досаев болашақ ұрпақтың игілігіне жұмсалатын қаражатты сақтап қалу үшін үкіметтен шаралар қабылдауды сұрап отыр. Болжам бойынша 2023 жылдың соңына қарай ұлттық қор қаражаты тең азаймайтын қалдығына ішкі жалпы өнімнің 30%-ке дейін жақында ішкі жалпы өнімнің 31,8%-ін құрайды. Осыған байланысты 2021 жылғы контрциклдық бюджет ережесін енгізуін ескеріп отырып, ұлттық қордың жинақтау функциясын сақтау және мұнай тапшылығын азайту үшін шараларды қабылдау қажет болады деп санаймыз. Ұлттық қордағы қаржыны қызғыштай қорыған әріптесінің үнемдеу мәселесіне министр Дәленов дұрыс құлақ аспаған сыңайлы. Ұлттық экономикаға жауапты министр Қазақстанды дамытуға 1 триллион теңге қажет деп ұлттық қорға тағы қол салмақшы. Кепілдендірілген трансфертті 2021 жылы 2,7 триллион, 2022 жылы 2,4 триллион теңге және 2023 жылы 2,2 триллион теңге мөлшерінде айқындау ұсынылады. Тиісінше даму бағдарламаларын қаржыландыруды ұлғайту үшін 2021 жылы ұлттық қордан 1 триллион теңге мөлшерінде нысаналы трансферті тарту ұсынылады. Коронавирустық дағдарыс министрлерге сценарий жазуды үйреткен екен. Цойдың жолымен ұлттық экономика министрі де үкімет отырысына экономиканы 2025 жылға дейін көтерудің 3 сценарийін ұсынды. Үшеуінде қара алтынның құны 3 түрлі 25, 35, 45 ақш доллары көлемінде. Мәселен, 2021 жылды сараласа, Қазақстанның жалпы ішкі өнімі базалық сценариймен 2,18%, оптимистік сценариймен 3,15%, пессимистікпен 2% құрайды. Ал 2025 жылы жалпы ішкі өнім 4,16%-ға жетеді деген болжам бар. Пессимистік көзқарастағы сценарийде макроэкономикалық көрсеткіш 3,14%-ға жетеді. Дегенмен министрлер кабинетінің базалық сценарийге көңілі ауып отыр. Консервативті тәсілді ескере отырып, бюджеттік жоспарлау үшін базалық сценарийді пайдалану ұсынылады. Номинал жалпы ішкі өнім 2021 жылы 76,7 триллион теңгені, ал 2025 жылы 104,8 триллион теңгені құрайды. 2021 жылы мұнай өндіру 86 миллион тоннадан, 2025 жылы 107 миллион тоннаға дейін өседі. Барлық базалық салаларда позитивті өсу күтілуде. Шығын шықпай, кіріс кірмейді. 2025 жылға дейінгі бюджет жобасында әлеуметтік салаға басымдық берілген. 2021 жылы мемлекеттік жәрдемақы, зейнетақы, мұғалімдер мен дәрігерлердің жалақысын көтеруге 7 триллион теңге бөлу жоспарланған. Бұл 2020 жылмен салыстырғанда 454 миллиард теңгеге көп. Ұлттық қордан алынатын кепілдендірілген трансферт туралы заң жобасы мен 2021 жылға арналған нысаналы трансферт бөлу туралы жарлық жобасын бүгін үкімет мүшелері бірауыздан мақұлдады. Министрлер кабинеті енді мәжіліске қажетті құжат дайындап, заң жобасы мен жарлықты төменгі палатаға енгізеді. Депутаттардың бұған не дерін алдағы уақытта біле жатармыз. Гүлбағда Қайратқызы, Саят Тастанов, КТК.